Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қайырлы кеш, қадірменді көрермен. Қазспорт арнасының эфирінде футзал. Бұл Қазақстан кубогы топтық кезең екінші тур ойындары. Сіздердің назарларыңызда Тараз аренадан тікелей репортаж бастап отырмыз. Ордабасы командасы Атырауға қарсы ойын өткізеді. Бұл А тобы қызыққа шиеленіске толы топ. Қазір Нұралем Байдулла Қазақстан құрамасына үміткер қақпашылардың бірі. Қазақстан құрамасы сапында өнер көрсетті де Қайыржанов қателесті. Део! Далтын тамаша сейф. Пространство не появляется. Дани. И без пространства. Но это Дани. Даниэл Сильва, Волцалвиш, да Сильва открывает счет в этом поединке. И усугубляет ситуацию для Атырау. Вот, вот здесь казалось, куда ему деться? Ну как прекрасно. Обыгрывает два переката. И отправляет мяч практически в пустые ворота. Под удар в касание не пошло. Ну как же? Как же здесь упустили? Оставили одного. Вот опять же Атырау, да? Сколько моментов было. И наконец счет сравнивает. Там надо смотреть, как оставили. Не готовы. Оказались к тому, что кроме удара что-то может произойти. Вот. Раз убрал. Соскакал и уже поднял Рамазан Сибайлы. Хороший перевод. Ну и низом пошел. О, вот это промах. Нурсултан Мадиев. Как же так? Вот смотрим этот момент. Чем-то он похож, да, на забитый гол, но вот Мадиев с левой. Схрышанды. Део. Део, жерлете пас, Мадиев. Тағда мұқты мүмкіндікті Нұрсултан мүлт жіберді. Талтын арға алға ағырай. Ордабасы ищет свои попытки, и это здорово. Там слева есть партнер. Ну что ж такое? Причем обеих команд касается, да, ждут, пока закроются игроки. И потом! Вот и получили. Вот и получили. Контратаку. Дани. Завершает этот момент в пользу своей команды. Ну вот заигрались сами Атырау. Здесь вот претензии только к себе. Двое против троих остались в атаке и в защите. И ничего бы не смог поделать Нуралем Байдулла. Да, когда тут впритык. Чуть не заталкивает мяч в ворота. Тараз аренада байхал, кешеде байхадык. Ордабасы командасының жанкүйерлері кәдімгідей көп салыстырмалы түрде. Дани Сильва әдемі өткізді. Тағы да қарсы шабуыл. Дани Сильва соққы! Гол! Есеп 3-1. Шебер, шын шебергер. Шын мықтыға тұсау жоқ дегендей бұл жерде. Дани Сильва бір өзі қапталмен суырылып өтіп барды да. Бір ойыншыны алдады. Одан кейін Нұралем Байдулланы қапыда қалдырды. Осылайша есеп 3-1. Ордабасы командасының пайдасына. Разбегается на удар. Дед пробегает мимо. Отсчет времени идет. И в штангу попадает.
Великолепное исполнение сейчас. Такая долгая, да, подготовка. И... Ну, вот другое дело, что дальше с мячом делать. Здорово выходит сейчас. Атырау, Деу! Здорово! Сработало все. Это ложное подключение голкипера пятым полевым. И прекрасно Атырау доводит мяч. Это бразильского кудесника. Вот все. И сразу в касание. Там, если что, готов был замыкать Мадиев. Хусейн Ли. Сразу моментальная передача, да? Без подготовки! 3-3! Вот это матч! Ажмухан Жумахмед. Он ведь в первом тайме по пустым не попадал. И вот сейчас грамотно давили. А что, ну от Рау деваться некуда. Ему не нужно от этой тактики отказываться. Все хорошо, прекрасно работает. Здесь, конечно, Дани большой молодец. За спиной оставил Део. Тот преспокойно оббежал и отдал эту передачу. Красота! Передача когда? Когда будет? Вот, нашли! Штанга! Сколько их уже сегодня? Великолепен! Далтын, орта ағырай. И тағда Атырау тартып алды. Пас соққы! 4-3, 4-3. Атырау командасы дегеніне жетті. Нұрболат Батырханов, бұл қадірменді жанкүйер мұнайшыларға басымдықты алып берді. Енді қызық болайын деп тұр. Енді қызық болады. Ордабасы да плюс 2 болды. Атырауда қазір ұшыбай, бірақ Атырауға әлі гол соғу керек. Део ортаға қарай, Ажмухан Жумахмет соққы қақпаның бағанына тиді. Ары қарай командалас үлгермеді. Алисын Атырау адуынды, Ажмухан Жумахмет! Бұл жолы маңдайшаға Нұрсұлтан Мәдиевте. Бос қақпа, және гол, және гол, Рахчан Гусейнли үлгере алмады. Ордабасы Жасқынан Тұрғанбек, голдың авторы 4-4. Атырау командасының жағдайы тағыда қиындай түсті. Жеңіп тұрды, тағы бір гол керек дейді. Қалайшқы ойы сұрайын деп сақылымын айырлық дейме. Өздері қақпашыны қосып алды да, қазір жеңістен айырлығы мүмкін. Алисын қайтадан Део. Және соққы. Талтын қайтарды. Тәрді бұзылған жоқ дейді Алисын. Әдемі гол. 5-4 қайтадан ордаба Атырау командасының пайдасына. Алисының осы бір элемент соққан добынан кейін Дани Сильва ортада түрешінің ысқырғынсыз бастап кетті. Міне қайталау сәті Батырханов депті, Далтын қайтарды ортада. Және Алисын бірінші жетті де тарс еткізді. Далтын дәрменсіз қалды, қайтара алмады. Осы жерде Тимотео да Алисынға едер келтіре алмады. Міне Атыраудың мүмкіндігі. Ой, Берік Исмайлов әдемі тартып алды. Дани Сильва! Тимотео тепкен допты Равшан Гусейнли қайтарды. Және матч аяқталды. Осылайша қадірменді жанкүйер ордабасы командасы жеңілсе де келесі кезеңде Қазақстан Кубогының ширек финалында.